Баланын тили дұрыс дамып, анық сөйлесе, ол қоршаған ортадағы адамдармен тез тіл табысып, еркін әңгімелесе алады. Әрі үздік оқып, өзіне өзі сенімді болып өседі. Сондықтан бөбекті дұрыс сөйлеуге үйрете білу өте маңызды. Кішкентайдың өз ойын дұрыс жеткізе білу үшін не істеу керек? Оны психолог маман айтып берсін. Баланың мен концепциясы пайда болады. Менікі, ойыншық менікі, мама менікі деген сияқты. Содан кейін балада танымдық процестер үлкен қарқынмен дамиды. Мынау не? Аспандағы ай не деген сұрақтарды өте жиі қолданады. Одан кейін балаларда қырсықты қасиеттер басым болады. Сен жамансың, сен жоқ, сен жаңағы какайсың деген сияқты нәрселерді айтады. Бірақ енді негізі баламен қарым-қатынас жасаған уақытта жаңағы баланың тілінде сөйлемеу керек. Баламен тек дұрыс сөйлесіп қана қоймай, онымен өте жиі әңгімелескен маңызды. Сонымен қатар әрбір сөзді айтқанда анық, асықпай, бірақ эмоциямен айту керек. Ал егер сәбиіңіз сізге тынбай сұрақ қоя берсе, оған жауап беруден жалықпаңыз және үлкендерше тілдесуден қашпаған дұрыс. Балаға үнемі үлкендерше сөйлесең, сонда баланың тілі өте жақсы шығады, баланың интеллектісі өте жақсы дамиды, балада жауапкершілік пайда болады деп. Мысалы, жейсің бе, нана жейсің бе, сен какайсың ба деген сияқты сөздер баланың тілдік қорының дамуына кері әсерін тигізеді деп айтып жатады. Баланың сөздік қоры дамып келе жатқанда оған қызықты кітаптарды жиі оқып беріп, түрлі әңгімелерді айтып жүріңіз. Кейіпкерлерді сүйреттеп, оқиғаны талқыға салыңыз. Перзентіңіз сонда ғана дұрыс дамып, ақылды болып өседі. Адияр Албай, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы.